Алғашқыда өрт оқиғасы кеше кешкілік өрт сөндіру бөліміне қаланың оңтүстік батыс шағын ауданының тұрғыны хабар берді. Автокөліктен шыққан жалын гаражға жалғасқан. Құтқарушылар өрттің жақын маңда орналасқан үйлерге тарап кетпеу үшін жедел сөндірді. Адам шығыны жоқ. Дегенмен 42 жастағы ер адамды күйік шалып ауруханаға жеткізілген. Оқиға орнына жеткенде Toyota Prado маркалы автокөлігі өртеніп жатқандығы анықталды. Оқиға орнына барған жеке құрам өртті толықтай 16 сағат 46 минутта сөндірді. Құтқарушылар өрттің ашық түрінде тарауына жол бермей, жақын тұрған үйлерді сақтап қалды. Алдын ала мәлімет бойынша өрт газ жабдықтарының жарылуынан шыққан. Қазіргі уақытта өртенген бөлшектерді тазалау жұмыстары жүргізілуде. Төтенше жағдай кезінде қалалық өрт сөндіру бөлімшелері жеке құрамнан 16 адам 4 бірлік техника жұмылдырылды. Жыл басынан бері облыс аумағында 46 өрт оқиғасы тіркелді. Өкінішке қарай 2 адам тілсіз жаудың құрбаны болды. Мамандар көбіне электр жабдығын монтаждау және техникалық пайдалану кезінде от тұтынатынын еске салады.